Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы Әзірет Сұлтан мешіті ұсынады. Жұма күнгі уағыз. Алхамдулиллах, нахмадуху ва настаинуху ва натубу илейхи ва натаваккалу алейхи. Аллахумма салли ва саллим ва барик аля сайидина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Сумма амма баъд. Аллахумма ашрах ли садри ва йассир ли амри ва ахлул уқдатан мин лисани йафқаху қаули. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Құрметті мұхтарам жамағат. Алла субхана тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның үмметін, яғни біздерді Құранда бір аятпен ерекше сипаттайды. Және де соған лайық болуға шақырады. Сол аяттың бірі Али Имран сүресінде Алла субхана тағала айтады: "Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Кунтум хайра умматин ухриджат лин-наси та'муруна биль-ма'руфи ва танхауна анил-мункар." Сіздер үмметтердің ішінде ең хайырлысы, ең бір артығы, таңдаулысы болдыңыздар деп Аллах тағала жақсы сипаттайды. Немен дегенде аятты жалғастырып, та'муруна биль-ма'руфи, жақсылыққа шақыруларыңызбен дейді. Мұсылман жүрген жерінде, отырған жерінде, көрген нәрсесінде, естіген нәрсесінде бәрін тек қана жақсылыққа, татулыққа, бауырмашылдыққа шақыру міне бұл мұсылманның міндеті екен. Аятты жалғастырып, "Ва танахауна анил мункар" ерекше болдыңдар, қайтарылған нәрселерден тыюларың деді. Яғни адам баласына зиянды, қоғамға зиянды, пайдасы жоқ нәрселерде мұсылман адам басқаларды да оны істемеуге шақыруы мұсылманның негізгі сипат екен, құрметті ағайын. Енді бүгінгі негізгі тақырыбымыз ол мұсылмандардың татулығы, мұсылмандардың ауызбіршілігі, мұсылмандардың өз ара келісімдері жайлы болмақ. Құрметті жамағат, Алла субхана тағаланың кез келген адам баласына, қауымға, халыққа беретін өте бір үлкен нығметі, сыйы бар. Ол татулық пен бейбітшілік. Ислам да, мұсылманшылық да осы татулық пен бейбітшілік болса ғана дамиды. Адам баласының құндылығы жалпы айтқанда осы бейбітшіліктің, татулықтың арқасында дамиды екен. Адам баласының құндылығы оның жаратылған діні, өзінің ұлты, тілі, тарихы, дәстүрі. Осы нәрселер бейбітшілік, татулық, өз ара келісімділік болған кезде дамиды екен, құрметті ағай. Сондықтан Аллах субхана тағала қасиетті Құранда «Вассулху хайрун» деді. Татулық, бір нәрсеге келісу, бір ымыраға келу, ол жақсылық, деді Алла тағала. Тағы бір аятында «Аузу биллахи минаш шайтанир раджим» فَاتَّقُوا اللّٰهَ وَأَصْلِحُوا ذَاتَ بَيْنِكُمْ. Я мұсылмандар, Алладан қорқыңыздар, тақуалық қылыңыздар. Аллаға қайтатындарыңызды біліңіздер, есеп қисап беретіндеріңізді ұмытпаңыздар. Сонымен қатар, өз араларыңда татулықты сақтаңыздар. Адамдардың, мұсылмандардың арасындағы жанжалды тоқтатуға бәріңіз бір адамдай атсалысыңыздар деген ұғымда өзінің аятын жеткізді. Енді құрметті жамағат, бұл келісім, татулық,
деген нәрсе ең бірінші мұсылманның өз отбасынан табылу керек. Өзінің бойынан табылу керек. Әрбір отбасы құрылып, оның ар жағы үлкен отан болады. Сондықтан ең бірінші отбасыдағы татулыққа мән беруіміз керек. Отбасы тату болмаса, отбасында береке болмаса, онда қоғамда береке болмайды. Қоғамда береке болмаса, үлкен халықта, мемлекетте береке болмайды екен. Қанша ораза ұстасақ та, намаз оқысақ та, қажылыққа барсақ та, бірақ та өз отбасымызда, ағайын туыстарымыздың арасында жанжалдас болсақ, онда біздің құлшылығымызда да береке жоқ. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің бір хадисінде, Ибн Маджа мен Тирмизиде келген хадисте не деді? Хайрукум ли ахлихи ва ана хайрукум ли ахлихи деді. Сендердің ең жақсыларың отбасыларымен жақсы қарым-қатынаста болғандарың деді. Мен сіздердің іштеріңіздегі отбасына жақсы қарауда ең хайырлысымын деді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Демек, татулық, берекелік деген бірінші отбасыдан басталады екен. Сондықтан қазақ атамыз не деді? Алтау ала болса, ауыздағы кетеді, төртеу түгел болса төбедегі келеді деп қағидалы сөзін бекер айтпаған. Одан кейін мұсылманның татулығы отбасында татулық орнағаннан кейін, отбасында бір жақсы мәміле орнағаннан кейін оның әсері қоғамға да жетеді екен. Мұсылман одан кейін өзінің бауырларына деген хақсын бере білу керек. Өзі жалпы келіспеушілік, жанжалдасу, мынау фитна деген нәрсе қайдан шығады? Мұсылмандардың бір-біріне дұрыс хақыларының бермеуінен шығады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сахих муслимде келген хадисте Абу Хурайрадан не деді? Сами'ту Расулаллахи саллаллаху алейхи вассалама якул: хаккул муслими алял муслими ситтун ва фи ривая хамсун. Мұсылманның мұсылманға деген хақысы алтау деді. Бір риуаятында бесеу деп келеді. Біріншісі раддус салам. Сәлемін қайтару. Яғни, ассаламу алейкум десе, ва алейкум ассалам деп айту уәжіп болады. Ассаламу алейкум деп айту сүннет болса, ва алейкум ассалам деген сөз қайтарым мұсылманға міндет болады. Ассаламу алейкум деген сөздің түбірінің өзін қараңыздар. Сізге Алланың сәлемі болсын дейді. Сәлем деген сөз араб тілінде сізге тыныштық болсын, сізге бір бейбітшілік заман болсын, пәле жаладан аулақ болыңыз деген мағынадағы дұға. Міне, ислам сөзінің өзі осы сәлемнен шығады. Ислам діні сондықтан бейбітшілікті ұрандататын барша Құран мен хадистегі қағидаларының бәрін осы қан төгіске қарсы қоятын хақ дін екен ағайын. Сол мұсылманның хақысының бірі роддус сәлем. Сәлемін қайтару, сәлемін беру. Ва аядатул марид. Ауырып қалса зиярат ету. Немесе оның жақыны ауырып қалса зиярат ету, дұға жасау. Ва иттибаул жанаиз. Дүние салса жаназасына тұру, немесе оның жақыны дүние салса көңіл айтып
жақынының жаназасына қатысу мұсылманның несі екен? Бірден бір міндет екен. Ва иджабату дауа, шақырған кезде бару дейді. Бұл мұсылманның төртінші міндеті екен. Ва ташмитул атис, түшкірген болса, альхамдулилла деп айтатын болса, ярхамукалла, Алла сені мейіріміне бөлесін деп, оны осы жақсы дұғамен қайтарым жасау мұсылманның міндеті екен. Соңғысы, уайза истансаха фаансих лаху дейді. Егерде мұсылман, бір мұсылман сенен ақыл кеңес сұраса, оған ақыл кеңес бер деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мұсылманның алтыншы міндетін айтқан екен. Осы міндеттердің бәрінің ар жағында бір мақсат, бір мүдде тұр. Ол мұсылмандардың бір-бірінің хақсын орындауы, бір-бірінің хақсын жемеуі, бейбітшілік бір заманға келуі екен. Енді қарапайым осы мешіт жамағатын алып қарайық. Татулық дейміз, бейбітшілік, ауызбіршілік, бауырмашылық дейміз. Ең бірінші оның өнегесі осы жерде басталу керек. Мешітке кірген мұсылман өзін басқа мұсылмандармен тең санау керек. Мешітке кірген мұсылман басқа мұсылмандарға да менің міндетім мойнымда ақым бар деп кіру керек. Имам қалай намаз өткізсе, жамағат көпшілігі қандай сипатта намаз құлшылық жасаса, соған бірге лесу керек. Сол мұсылманның мұсылманға деген хақысы. Өйткені Құранда Алла Тағала не деді? Ауз биллахи мин шайтанир раджим. Ва'тасиму бихаблиллахи джамиу ва ла тафаррақу. Алланың дінінде бір болыңдар деді. Яғни бірдей болу керек. Бір мешітте бір мазхаб па? Имам сол мазхабта, халық сол ұстанымда ма? Оған көну керек. Өйткені бұл Алланың бұйрығы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сахих Бухарида айтады. Алейкум бил джамаа ва иякум бил фирқа. Фаман арада бухбухатал джаннати фа алейхи бил джамаа дейді. Сіздерге бұйырамын көпшілікпен бірге болыңыздар дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Бөлінуден, ерекше көрінуден сақ болыңдар. Кімде кім жәннаттың төрін қаласа, жәннаттың ортасына кіруді қаласа, көпшіліктен ажырамасын дейді. Сондықтан кез келген мұсылман, мұсылман ортасын сыйлау керек. Бәле, жала, фитна, іріткі қай жерден шығады? Осындай қарапайым құлшылықтан шығады. Бізде кейбір бауырларымыз бар. Келіп, өздерінің білгенін істейді. Мұсылмандардың ауызбіршілігі, ынтымақтастығы, бауырмашылдығы деген нәрсені жинастырып қояды. Бұл үлкен қателік. Ол қанша намаз оқса да, қанша ораза ұстап, қанша тақуа, Құран жаттаса да, мұсылмандардың хақысын жегені үшін, мұсылмандарға іріткі салған үшін, мұсылмандардың көңіліне қаяу келтірген үшін Алла Тағаланың дұғасын құлшылығын қабыл етпейді. Сондықтан татулық, ауызбіршілік, бауырмашылық бірге тұрады. Қарапайым, кейде жұмаға осытып жиналамыз, кейбір бауырларымыз болады, жаңағы алдыңғы сапта оқыса сауап көп болады. Дейді да, қажетсіз, осы бір мешіттің қызметіне қажетсіз болса да, адамдарды аттап, мойындарынан аттап, хақыларын жейді. Ол дұрыс емес жамаған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады өзінің бір хадисінде, кім келіп сапқа қосылатын болса, бос жеріне келіп отыра қалсын дейді. Мұсылманның намаз оқушының мойнынан аттамасын дейді. Міне,
қарапайым нәрседен татулық, ауыз біршілік, бауырмашылық деген осындай қарапайым нәрседен басталады екен. Кім осындай сауап амалды қалайтын болса, алдыңғы сапқа отырғысы келетін болса, онда тағы да хадиске амал жасасын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Кім жұманың алғашқы сағатында келіп отырса, ол түйені құрбан шалғандай сауап болады. Одан кейінгі сағатына келіп отырса, қошқарды құрбан шалғандай сауап алады. Одан кейінгі сағатында келіп отырса, бір тауықты құрбан шалғандай сауап алады. Ең соңында келіп әйтеуір жұмаға үлгерсе, не дейді, бір жұмыртқаны садақа бергендей сауап алады" дейді. Сондықтан сауап алам деген мұсылман ең бірінші ерте келіп сапқа жайғасу керек. Міне осындай қарапайым амалдың өзі біздердің ауыз біршілігімізге әсер етеді екен, құрметті ағайын. Енді бұл мұсылманның ынтымақта болуы, осындай бір бейбітшілік заманда жақсы өмір сүруі отбасынан басталады дедік. Одан кейін өзара ағайындарының жай осы қарапайым мешіттің ісінен басталады дедік. Ол солай-солай кете береді екен. Өйткені Құранның аяты жалпы айтып тұр. Ол аятта не деді? "Уа аслиху зата байникум". Өз араларыңда татулықты орнатыңдар деді Алла Тағала. Өкінішке орай қазіргі мынау заманда жүрек қынжылдатын амалдың оқиғалардың бірі мұсылмандармен қырқысып жатады. Әрине олар осындай қарапайым нәрселерден жіберіп алып, ушықтырып, сондай қан төгіске барды. Әрине оған ол жердегі қара халық мұсылман кінәлі емес. Ол жердегі бір мүддесі бар, сол жерде бір пайдасы бар бір тұлғалардың істеп жатқан фитнасы. Ислам ол нәрседен қайтарады. Бүгін күндегі мынау Сирияның жағдайы не болды? Сол бір қарапайым нәрседен басталды. Жамағаты имамға бағынбаудан, басшысына бағынбаудан, алауыздықтарға, арандатушылардың сөзіне сенуден басталып, бұрынғы күндерін аңсап қалды. Сондықтан ең жаман нәрсе мұсылмандардың арасына іріткі салу. Құранда Аллах Тағала айтады: "Аузу биллахи минашайтанир раджим. Аль-фитнату ашадду миналь қатл" дейді. Іріткі салу ол адам өлтіргеннен де ауыр дейді. Іріткі салу адам өлтіргеннен де ауыр дейді. Бір адам бір адамды өлтірсе, ол ауыр күнә. Бірақ бір мұсылмандардың арасына іріткі салу ол одан да асқан күнә. Неге? Өйткені сол іріткінің ар жағында қаншама адамның қаны төгіледі. Сондықтан біз ол жақтағы мұсылман ағайындарымызға дұға жасайық. Бұл Шам өлкесінің осындай бүлінуі, бұл хадисте келген фитнату Шам дейді. Шам өлкесінің осындай іріткіге түсуі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисі бар. Шам өлкесінде фитна басталады дейді. Сол кезде үйлеріңнен сол жаққа қарай бір қадам шығушы, бір қадам аттаушы болмаңдар дейді. Ол жаққа бір қадам аттаушы болмаңдар дейді. Алла сақтасын. Сондықтан біз ол елге, ол халыққа бейбітшілік заман тілейміз. Және де біздер солардан ғибрат алуымыз керек. Бейбітшіліктің қадір қасиетін, бауырмашылықтың қадір қасиетін, ағайыншылдықтың қадір қасиетін қазір ұғынайық. Ондай заман болса, бұлай намаз оқуымыз, емін еркін ораза ұстауымыз, емін еркін қажылыққа барып келуіміз қалады. Қазақ айтпақшы, ораза намаз тоқтықта дейді. Ораза намаз тоқтықта дегені, яғни бейбітшілік заман болса, ымырасы жарасқан ел болса, онда біздің құлшылығымызда мән мағыналы болады екен. Енді тіпті ислам
Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам біздерді Құранда хадисте және де өзінің насихаттарында басқа дін өкілдерімен де дұрыс мәміледе болуға шақырады. Неге? Өйткені бұл ислам діні. Ислам деген сөз, бейбітшілік деген сөз. Біз сол сипатты сақтауымыз керек. Құранда Аллах тағала айтады: "Аузу биллахи минашайтанир раджим. Ла янхакумуллаху анилләзина лам юқатилукум фид-дини ва лам юхриджукум мин диярикум ан табарруху ва туқситу илейхим. Инналлаха юхиббул муқситин." Алла тағала сендердің өздеріңмен дін үшін соғыспаған, әрі үйлеріңнен шығармағандарға жақсылық жасауларыңа және оларға турашыл болуларыңа тыйым салмайды. Асылында Алла турашылдарды жақсы көреді дейді. Бұл аяттан түсінеріміз, біз басқа дін өкілі болса да, біз өзі сондай мемлекет, біз сондай халықпыз. Жүзден аса ұлт ұлысты құрап отырған, бір бейбітшіліктің үлгісін көрсетіп отырған әлемге сондай бір үлгі көрсетіп отырған халықпыз. Алла тағала осыдан айырмасын. Сол басқа дін өкілдеріне байланысты Алла тағала не дейді? Алла тағала сендерді кінәламайды, сендерді қайтармайды, сендерге зиян бермеген, сендерді үйлеріңнен, отандарыңнан паналаудан қумаған, басқа дін өкілдерімен тату тұрудан, оларға да бір алыс-беріс жасауларыңнан тыймайды дейді. Басқа дін өкілінің өзімен дұрыс мәміледе болу мұсылманның міндеті екен. Алла тағала қасиетті Құранда айтады: "Аузу биллахи минашайтанир раджим. Ва ла туджадилу ахляль китаби илля биллати хия ахсан." Кітап иелерімен пікірталасқа түспеңіздер. Түсетін болсаңыздар, өте көркем түрде пікір алмасыңыздар дейді. Яғни олардың дініне тіл тигізіп, олардың ұстанымдарына, ар-ождандарына тиетін нәрсе айту, бұл исламда қайтарылған екен. Әрине, бұл деген нәрсе басқа дін өкілдеріне еліктеп кету, соларға ілесіп кету, солар не істесе соны істеу дегенді шықпайды бұдан. Ондай мағына шықпайды. Бұл жерде оларға зиян бермеу, олармен тату тұру жайында Алла тағала біздерге осыны өсиет етіп отыр. Бұған үлкен мысал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның амалы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Меккеден Мединеге хиджрат етіп, Медине қаласына барған уақытта ол жерде путқа табынушылар бар еді. Және де иудей дінінің өкілдері, яхуди ұлты бар еді. Осылармен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам үлкен келісім шарт жасады. Қандай? Бұл Мәдине қаласы мұсылмандарға да, иудейлерге де, жаңағы путқа табынушыларға да ортақ қала. Кішкентай бір мемлекет. Осы қаланы қорғау, осы қаланы сақтау, өз арада тату тұру деген үлкен келісім шарт жасады. Бұл тарих кітаптарында, сира кітаптарында толығыменен мәтіндерімен жазылған. Бұл амалдан қысқаша пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның бейбітшілікті көздегендігі, көреген саясаткер болғандығында аңғарамыз. Осы бейбітшіліктің арқасында дамып өркениетке жеткендігін аңғарамыз. Біздерге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам осындай үлкен өнеге қалдырған екен. Худайбия деген келісім болған. Худайбия деген мынау Мекке мүшріктеріменен және де араб еліндегі мүшріктеріменен жасаған келісімі. 10 жылдық бейбітшілік келісімі деп аталады. Худайбия деген жерде келісім жасаған. Яғни ол келісімде бір-біріне зиян бермеу, бір-бірінің керуендерін тонамау,
бір-бірінің діндеріне, нәсілдеріне, ар-ождағына тиетін нәрселер жасамау деген келісім жасаған. Бұның ар жағының бәрінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның даналығы, көрегендігі. Неге? Өйткені бейбітшілік болған жерде адамзат дамиды деген қағидасы еді. Мұсылмандардың отанының ішінде тұратын басқа дін өкілдерін ислам дінінде зиммилар деп атайды. Зиммилар деген сөз мұсылмандардың қорғауындағылар деген сөз. Мұсылмандардың қорғауындағылар. Неге? Өйткені оларда сол елдің, сол жердің дамуына үлес қосады. Сол жерді бірге қорғайды. Сол елдің қазынасына оларда өздерінің салығын төлейді. Сондықтан адам баласына Аллах Тағала жер бетін тұру үшін жаратса, сондай бір жағдайларда да мұсылмандар оларға көркем мәміледе болады екен. Тіпті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Абу Даудта келген хадисінде айтады: "Мән золама муахидан ау интақасаху хаққан ау каллафаху фауқа тақатихи ау ахаза минху шайан биғайри тайиби нафсин минху фаана хаджижуху яумал қияма" дейді. Қандай да бір мұсылман келісім шартта болған басқа дін өкіліменен, яғни зиммименен бір отанның ішінде тұрып атқан, сол келісімді мұсылман бұзатын болса дейді, немесе оның бір хақысын жейтін болса, немесе оған артық күш салған болса, қысым жасайтын болса, немесе бір дүниесін, немесе бір құнды затына өзінің разылығынсыз қол салатын болса, қиямет қайымда мен оның қарсы адамы боламын дейді. Міне, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам басқа дін өкілдерінің де хақысы, мұсылмандардың алдында хақысы бар екендігін, олармен тату болу керек екендігін, тіпті оларға зиян берудің ар жағы үлкен жанжалға, соғысқа апаратындығын біліп, меңзеп не деп айтты? Оларға зиян берудің өзі күнә деп айтты. Сондықтан құрметті мұсылман жамағат, біздер ата бабамызбен қанымызға сіңген бір сипат бар. Ол біз қонақжайлылық. Бас сауғалап келген жандарды панамызға алу. Қаншама осы 100-150 тарихтың ішінде біз қаншама ұлт ұлыстарды біздің ата бабаларымыз жоқ болып кетуден, үрім бұтақтары үзіліп кетуден сақтап, сол қара нанды бөліп жеп, өздерінің шын ықылас пейілдерін танытты. Сондықтан Алла Тағала осындай пейілімізден ажыратпасын, осындай сипатымыздан ажыратпасын. Өйткені Алла Тағала пейілі кең халыққа бейбітшілік заман береді. Пейілі кең халыққа молшылық береді екен. Алла Тағала осындай халімізден, осындай заманымыздан айырмасын. Әрдайым бейбітшілікте, татулықта өмір сүруімізді нәсіп етсін. Ва ахиру дауана алхамдулиллахи раббил аламин. Аллахумма аина аля зикрика ва шукрика ва хусни ибадатик бирахматика я арахамур рахимин. Амин. Аллаху